Елдегі жалпы санитарлық эпидемиологиялық ахуал жақсарып келеді. Сейсен бүгіні. Үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Алексей Цой сырқаттану деңгей 20%-ке вирустың репродуктивтік индексі 0,186-ға дейін, инфекциялық төсек орындардың қамтылуы 28%-ке, реанимациялық төсек орындар 24%-ке дейін төмендегенін айтты. Алайда ахуал жақсарып келеді деген сөз карантин талаптарын сақтамай еркін жүре беруге болады деген сөз емес. Әлі де тәртіпке бағыну керек. Денсаулық сақтау саласының мамандары әуелде үйде болуын десе, қазір екпалы арақашықтық сақтап, маска тағып жүруді талап етеді. Аурудың беті әлі толық қайтпаған тұста, айтқанды орындасақ, ұлан асыр той жасап алаңсыз қыдыратын байырғы тұрмысымызға қайта оралатын күн алыс емес. Жеті күн тілшісі Нұрболат Жаңаберген бас қаланы аралап шықты. Қымбатты көрермен, Нұрсұлтан қаласы коронавирус инфекциясының таралуына байланысты бірде сары, бірде қызыл деңгейде айналшықтап жүр. Енді осы шаһарда карантиндік талаптар қалай сақталуда, соны білу үшін және қаланың тыныс-тіршілігімен танысу үшін жолға шықпақшымыз. Қаладағы ең адам көп жиналатын орындардың бірі вокзал. Қазір біз іштегі жағдайды сіздермен бірге көретін боламыз. Вокзалдың ішіне қарай өте аламыз ба? Жоқ, рұқсат қағазыңызбен арнайы содан кейін барып өтесіз. Осы өте алмайсыз. Ана кісі өтіп бара жатыр. Кешіріңіз, сіз қайда барасыз? Қадемді күтіп алуға келіп тұр. Жоқ, күтіп алушылар және шығарып салушылар осы жерде күту залында күтеді. Ішке қарай өтіп. Сіз жолаушы емессіз бе? Жолаушы емес, күтіп алу. Міне, өздеріңіз куә болғандай вокзалға кіру үшін қолыңызда билет болу керек. Өзге адамдар кіре алмайды. Алайда біз вокзал басшылығымен сөйлесіп, ішке кіріп таспалауға рұқсат алдық. Кірген бетте бірден 4-ші қабатқа қарай беттедік. Себебі онда жолаушылардың күту залы бар. Қазір орталық залда, күту залында барлық келген жолаушылардан әлеуметтік арақашық сақтауды талап етеміз. Бетперде кимей, бетперде киілмеген болса, ол бетпердені міндетті түрде киюді талап етеміз. Вокзалдағы жағдайдың тұрақтылығына жіті бақылауда екеніне көз жеткізген соң, екінші намаз уақытында мешітке келдік. Құрметті көрермен, дәл қазір біз Нұрсұлтан қаласындағы Нұр Астана мешітінің ішіндеміз. Дәл қазір екінші намазы оқылып болып, мінекей жамағат үйдейіне тарасып жатыр. Намаз аяқтала салысымен ешқайсысы бұл жерде қалып жатқан жоқ. Сонымен қатар бір ескерерлік нәрсе, барлығы намазда тұрған кезде маскамен тұруға міндеттелген. Сонымен қатар мынандай міне ағаштар қойылған әр жерге. Осы жерде бұрынғыдай иықтіресіп тұрмайды адамдар, осы ағаштар белгіленген жерге қарама қарсы тұрады. Аллаға шүкір, жамағат қазір түсініп қалды. Мешітке келген уақыттарында бетперде, маскалар міндетті түрде 4-5 қалтасын салып алады. Бірі ұмытып кеткен жағдайда мешіттен біз өзім тотып қойғанбыз, мешіттен немесе солы бере қоямыз. Намаз оқып болған соң бірден мешіттен шығуға асыққан жамағаттың да пікірін сұрадық. Арақашықпен 2 метрден маскамен оқып жатырық, кіріп атқанда антисептикпен. Бұрынғыдай иық тіресіп бірге жамағат болып намаз оқу үшін барлық карантиннің талаптарын сақтаудамыз деп айталам. Дәл қазір мен Нұрсұлтан қаласындағы мектептердің бірі, яғни нөмірі 79-шы мектеп лицейдің тура алдында тұрмын. Мұнда білесіздер, 20-шы маусымға дейін жазғы мектеп, яғни балалар оқиды сол уақытқа дейін. Сонымен қатар 9-шы, 11-шы сынып оқушылары мемлекеттік емтихан тапсырады, және оған дайындық жұмыстары жүреді. Ішке кіріп, бірге көрейік. Жазғы мектеп кезекші сынып ретінде келіп, дәл осылай сіздер өткен сияқты дезинфекция қолын залалсыздандырады, температурасын тексереді, өлшенеді, сойынан кіріп, қазір оқып жатыр. Жақсы, міне бұл бізде міне екінші қабат. Екінші қабатта көбінесе бізде қазақ сыныптары оқиды. Қазақтың бастауыш сыныптары 1 мен 4-ші сыныптың аралығында. Мына жерде мына сары қағазды жапсырып қойыпсыздар. Бұл енді балаларға арақашықтық сақтауға деген белгілеме. Енді бастауыш сыныптың оқушылары білесіздер, карантиндік режимде жүргенін ұмытып кетеді. Бір-бірімен ойнайтыны бар, жүгіретіні бар, алысатыны бар. Сол ұмытпас үшін әрбір бөлімде осындай белгілер салып қойғанбыз. Жазғы мектепте оқып жатқан оқушылардың қауіпсіздігі де әлеуметтік арақашықтықты сақтауы да ұстаздардың басты назарында. Мұндағы жағдайды көріп, көңіліміз тынышталған соң, әдетте адам көп жүретін Есіл өзенінің жағасына тарттық. Мен дәл қазір Есіл өзенінің жағасында, мынау Кенесары хан ескерткішінің маңайындамын. Мұнда бір құдды басқа әлемде өмір сүріп жатқан сияқты адамдар, басқа планетада жүрген сияқты. Себебі карантиндік шектеу, әлеуметтік арақашықтық деген нәрселерді естімеген, көрмеген сияқты әсер қалдырып тұрмаған. Мен өзім жалпы вакцина алғаннан кейін қорықпай ішінеден жүрміз. Менде өзде маска қазір жоқ, бетперде қалтамда бар, бірақ басшымыз не айтып жатыр, мысалы карантин болатын болса көнеміз, көнбегенде қайда барамыз? Карантин сонда шектеулерді, шараларды сақтау керек пе? Сақтау керек деп ойлаймын.
Карантиндік шараларды сақтау керек. Мұнда жүргендердің қайсысын тоқтатып сұрасаң да айтатын сөзі осы. Ал ісі сол керек деген сөзден әрі салмай тұр. Салдарынан қанша адам жапа шегуде. Карантин талаптарын сақтамайтындардың қатарында елордалық мейрамхана иелері де бар. Жыл басынан бері заңға бағынбаған кәсіпкерлер 20 миллион теңге айыппұл төлеген. Адам деген сүретін алдын кіруге сұрамайсыздар ма? Не снимайте? Бұл мейрамхана әкімшілігі тосыннан келген біз секілді қонақтарды қуана қарсы алмады. Камерамен кіріп кеп басты меймандарды қорқыттыңдар дейді. Бірақ карантин талаптарын бұзбаса, оларға зиян келмесі анық. Көбінесе кәсіпкерлер тарапынан анықталып жатады ғой бұл құқық бұзушылық. Жылдың басынан бастап біздің ауданымызда 185 құқық бұзушылық тіркеліп, санитарлық эпидемиялық бақылау басқармасына жолданып, оның 63-і жауапкершілікке тартылды. Маска тағу мен әлеуметтік арақашықтықты естен шығарған бұл елордалықтар түнгі сауықты артық көріп отыр. Коронавируспен күрес баршаға ортақ міндет. Індеттің бетін қайтару үшін тек санаулы мекемелердегі сақтық шарасының жеткіліксіз екенін көпшілік ұғынса екен дейміз. Нұрболат Жаңаберген, Болатбек Табалдиев, Айбын Кусанбеков, 7 күн.